Керемет келін. Мен Құрманбекова Ақбибек Аухарқызы 1995 жылы Қазығұрт ауданы Шарбұлақ ауылында дүниеге келдім. Әкем Гауһар мен анам Бақтыгүлдің 8 перзентінің екіншісі боламын. 6 қыз, 2 ұл тәрбиелеп, қазіргі таңда немерелері бар. Аллаға шүкір деп айтамыз. 2016 жылы Шымкент қаласына азаматта ер азаматқа тұрмысқа шықтым. 2 егіз ұлым бар, 2 қызым бар. Аллаға шүкір. Еніше таныстыруымды жалғастырсам. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демедің, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға, ызғарға, алыбым масқар тауым. Жан әке қасымда сөз барда, әдіспен мойнына бұршақ салу деген салтымыз бар біздің қазақта. Сондай салт дәстүрді ойына сіңіріп, Аллах тағала соны бұған сондай мүмкіндікті беріп, арада 12 жыл өткен кезде сәбилі болады. Мойнына бұршақ салу деген бұл біздің салтымызда ежелден келе жатырған сондай дәстүріміз бар екен. Кез келген тамақты, қандай тамақ түрін болса да әсемдеп берсең, адамға ол қандай жағымды. Сол сияқты бұл киіз үй, шаңырақ дейміз. Осының астында қазақтың ұлттық тағамы сірне. Бұны әр жер әрқалай жасайды екен. Бұл біздің шымкенттік. Ешқандай май құйылмайды. Өз еттің өзінің майына солай дайындадым. Ұзақ уақыт талап етеді. Түнімен пісірдім. Бізде тура солай темір тұлпарымыз тауда тыныштық. Бұл жерде мен тыныштық деп айтатын едім. Демалыс, қалай айтсам болады, миды тынықтыру. Тақырыбын тыныштық деп қояр едіңіз, е? Керемет келін.